Бірінші маусымда Қазақстан қалқының саны 19 миллион 222 ға жетті. Ал үстіміздегі жылдың қаңтар мамыр айлары аралығындағы табиғи өсім 103 бүтін 3 мұн адамды құраған. Тұрғындардың шамамен 11 миллионы қалалықтар. Тесінші қалған 40 бүтін 4 пайызы ауылдықтар. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырсақ, елімізде адам саны 237 бүтін немесе 1 бүтін пайызға өскен. Республикада азаматтардан азаматшалардың қатары басым үрдіс қазақстанда ондаған жылдар бойы сақталып тұр көші мәселесіне келейік бес айда елге 6227 тұлға келген ал кеткендердің саны 9034 тұғырайды.